Ақштың Калифорния штатында 25 бала бұрын соңды кездеспеген жұмбақ ауруға шалдықты. Дәрігерлер оның белгілерін полиомиелитке ұқсатқан. Дегенмен түрлі сараптамалар белгісіз дерттің полиомиелит емес екенін айқындап берді. Инфекция табылған балалардың тыныс алуы қиындап, қол аяқтары қозғалмай қалған. Мамандардың сөзінше олардың айығып кетуі екіталай. Кей болжамдарға қарағанда науқастар этноровирустық кесірінен осындай күйге түсуі мүмкін. Медицина мамандарының сөзінше сирек кездесетін бұл аурудан эпидемия қаупі төніп тұрған жоқ.